бірде жаңағы домбырамен өлең айтып тұрмын ғой енді, кәдімгідей шертіп жаңағы керемет бір термен өлтіріп айтып жатыр едім ғой. Бір кезде домбыраның шегі үзіліп те кетті, атылып кетті да. Сол кезде мен ош деп қалдым да, бүйтіп сөйтсем елдің бәрі ойлады ғой енді, ош шешең деп айтады екен деп ше. Менің енді айтайын дегенім, ой бұл шегі үзіліп кетті деп айтайын дегенім ғой. Сөйтсем елдер ту ош деп едім, бәрі залдың бәрі тарқылдап күлді. Сосын мен айттым, сіздер не ойлағандарыңызды білмеймін, мен ойбай шегі үзіліп кетті деп айтайын дегенім ғой дедім, елдер қырылды. Сондай қызықтар болады енді. Көбінесе енді ол өзі және де Шымкент жақта болған,